Кешар, құрметті телекөрермендер, ТДК қырғек телеарнасының тікелей эфирінде, әдеттегіше бүгінгі сәрсенбінің сәтінде шындықпен бетпе-бет бағдарламасы, бағдарлама тізгіншісімен Жандос Хамза, ал біздің бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Қазақ автожол жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің Батыс Қазақстан облыстық филиалының бас инженері Таялиев Елтай Құспанұлы. Елтай Құспанұлы, қош келдіңіз. Рахмет. Құрметті телекөрермен, біздің бүгінгі негізінен көтеретін тақырыбымыз бүгінгі күндегі күре жолдардың жай-күйі. Яғни, қазіргі таңда күре жолдарды басқан күртік қарларды аршу, күреу жұмыстары жөнінде болмақ. Негізінен, егер осынау тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз, немесе қандай да бір айтар өтініш уәждарыңыз болса, көгілдір экранының жоғарында көрсетілген 26-90-77 нөміріне хабарласыңыздар. Тағы да қаперлеріңізге саламыз. Алыс елді мекендер мен шалғай ауылдар үшін шаһарымыздың коды 7112. Елтай Құспанұлы, тағы да студиямызға қош келдіңіз. Енді Қазақ автожол жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жайлы біздер бұрын соңда естігенмен де үстірт білгенімізбен де тереңнен таныс емеспіз. Жалпы алғашқы сауал сіздерге мекеме туралы жалпы мәлімет, жалпы сіздің мекеменің қызметтік міндеттеріне қандай жұмыстар кіреді? Алдымен әңгімені осыдан бастасақ. Біздің Қазақ автожол жауапты шектеулі серіктестігі Батыс Қазақстан облыстық филиалы республикалық маңызы бар автожолдарды қауіпсіз және қатерсіз жол қозғалысын қамтамасыз ету болып табылады. Біздерде мына қыстың күндері қар тазалау, жолдың беткі қабатындағы тайғақтарды жою біздің осы қысқы кездегі жұмыстарымыз осы болып табылады. Енді жол тазалығы қазіргі күнде ең басты назарда тұрған мәселелердің бірі екендігі сөзсіз. Бүгінгідей боранды, жауынды, шашынды табиғаттың қолайсыздығы сіздердің қазіргі жұмыс жасауларыңызға да оңай соғып отырмаған болар. Солай ма? Иә, қазіргі жағдайда мынау ауа райының қолайсыздығы бізге қаншама қиыншылық тудырып, енді жолымыз қар басып, қайта қыстың ортасында жаңбыр жауып, тайғақ, мұздақ болып жатыр. Солардың бәрін үлгеріп, ашып, тазалап жатырмыз да. Түгел, республика маңызды жолдарды біз ашып жатырмыз түгел. Енді бұрыннан қазақ сөзінен жеткені бар, кім болсаң да, бұлай болсаң да, бәрібір табиғаттың дегені болады деп, табиғаттың бұндай қолайсыздығымен қаншалықты күрес жұмыстарын жүргізіп жатсыздар, қаншалықты алдын алып жатсыздар осынау жұмыстарды? Біздер осы қысқа дайындығымыз, өзіміздің дайындығымыз, қысқа дайындығымыз, мына бүкіл біздің мекеме 4 жол пайдалану бөлімі бар аудандарда. Солардың бәрінің өздерінің бөлек бөлінген бекітілген техникалары бар. Соларға өзіміз бұйрық беріп, қысқа дайындығымыз, тұзымыз, құмымыз, тұзашыл араластырған құм шашамыз тайғаққа. Сосын техникаларды қар тазалауға дайындап, өзіміз сөйтіп дайындаламыз. Жаңа өз сөзіңізді айтып қалдыңыз, сіздің мекеменің жалпы 4 бірдей ауданда өзінің бөлімшелері бар. Жалпы бүгінде осы аудандағы бөлімшелердің жағдайлары қандай? Жағдайлары сол қысқыға жолды күтіп ұстауға дайын бәрінде жағдайлар. Жеткілікті, кезекті план бекітілген материалдар бәрі жеткілікті. Жана жағармайлары, бензиндері, тұз қосылған қоспалары бәрі дайын өздерінде. Яғни жұмыс жасауға қол байлап отырған ешқандай кедергі жоқ. Енді өзіңіз айттыңыз, біздің негізгі міндетімізге кіретін қызмет бұл өңіріміздегі республикалық маңызы бар жолдардың тазалығын қамтамасыз ету деп. Қазіргі күнде сіздердің қарауларыңызға кіретін қанша шақырым жолдар бар? Нақтырақ айтқанда ол қай бағыттағы жолдар? Біздің қарамағымызда 1358 километр жолымыз бар. Атап айтқанда мынау Орал Атырау тас жолы. Атырау шекарасына дейін 303 километр. Сосын Чапай жалпақтал Касталовка жолы бар 213 километр. Сосын Касталовка Жәнібек жолы бар 265 километр. Сосын Өнеге Бейсен Сайқын жолы бар 103 километр. Сосын мына Самара Чимкент тас жолы бар 195 километр. Мынау Самара баратын Россия бағытындағы кеден бекетінен басталып, Ақтөбенің шекарасына дейін, Ақтөбе облысының шекарасына дейін 526 километрге дейін. Сол жерде жолымыз бар. Сосын мынау Почетный Федоровка деген мына Ақсай бағытына кететін жолымыз бар. Орынборға шығатын жол. Ол 144 километр. Сосын Тасқала, Орал Тасқала бағыты бар, Саратовқа шығатын Россия
несіне жолына шығатын. Ол 100 километр. Сосын мына Орал бұзылық шекараға дейін 28 километріміз бар. Соның барлығын қосқанда, яғни 1358 км. 1358 км. Сосын мына айналма жолымыз бар. Мына меловой несін үстінен айналып, мына Атырау тас жолына қосылады. 16 шақырым сол жерде бар. Яғни осы аталған жолдарда тазалығын қамтамасыз ету сіздердің мойындарыңызда. Иә, біздің міндетіміз мойнымызда. Енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз сөзіңізде, бүгінгі таңда жұмыс жасауымызға қол байлау болып кедергі келтіріп отырған ешқандай кедергілер жоқ деп. Жалпы нақтырақ айтқанда мекеменің үлкен екендігін білеміз. Қазіргі күнде қанша бірлік тиісті техникаларыңыз бар, қанша бірлік жұмыс күші бар? Жұмыс жасауға тағы кедергі келтіріп отырған қандай да бір мәселелер бар ма? Біздің өзімізде қазір қысқа дайындығымызға 49 техникамыз бар, қысқа дайын тұр. Сол енді техника болғасын сынатын уақыттар болады, бірақ оны жедел түрде оңдап, қайттан іске қосып, жұмысқа қосамыз. Енді адамдарымыз бар, 170-тей адамымыз бар. Сол бүкіл жол пайдалы бөлімінде, сосын жол пайдалы пункттері бар. Сол жерде жұмыс істейді бәрін. Әрбір мысалын өзінің атқаратын жолдары бар. Бекітіліп, бұйрықпен бекітілген, кім қай жолға да қанша километр нетін жолдың күтіп ұстауға жұмыстану керек. Жаңа сіздердің қарауларыңыздағы 1358 километр жолдың тазалығына жауапты осы 170 адам, яғни барлығы 49 техника аздық етпей ме? Жалпы жұмысшыларға жүктеліп отырған жүктеме көп емес пе бүгінгі күні? Аздық кетіп жетпей жатса, біздер келісім шартқа отырған мекемелеріміз бар. Солардан қосымша техникалар алып пайдаланамыз. Жалға? Иә, жалға аламыз. Келісім шарттарымыз бар. Бүгінгі күнде алып отырсыздар ма? Алып отырмыз. Қазір 9 техника алып отырмыз. Өзімізге жетіспегенде солардан керек уақытында аламыз. Қазір 9 техника алып отырмыз олардан. Мына Орал Транс деген мекеме бар. Ол да жауап шектеулі серіктесі перспективі қан дейді, сол мекемелерде ол жігіттерде жолдың жұмыстарымен айналысады. Бізге қажет техникалар сол мекемелерде бар, солармен келісім шарт жасап, өзіміз керек уақытында алып отырмыз. Рахмет, сөзіңіз аузыңызда, Елтай Құспанұлы. Бізге осы орайда хабарласып тұрған бір телекөрерменіміз бар. Алдымен сол кісінің сауалын тыңдап алайық, әрмен қарай әңгімемізді жалғастыра жатармыз. Кеш жарық. Алло. Кеш жарық, біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло, кеш жарық. Ассалаумағалейкум. Мына Орал қаласының тұрғынымын. Мына айтып отыр ғой жаңа. Самара Шымкент тас жолы деп. Сол енді ана қара түйін рамкасында складтар тұр. Қазір сол қыста құм не сақтайтын. Оның тосы бораның бір қашан заметті сол жерге жолдары ашылып төселген жоқ қой, құм дейтін. Ана складтың есіктері ашық болып кеткен, ішінде құм да жоқ, ештеңе жоқ қой сол. Сол жерге ештеңе төселмейді ғой сондай. Десе бораннан бұрын қашан ынтырақ болды сол жерлерде. Қаратөбе қазіргі маңайында орналасқан қойма жөнінде, да, айтып тұрғаныңыз? Да, да, да. Рахмет. Самара Шымкент тас жолында 478 шақырымда анау Қоскөл деген округ бар, соның тұсында біздің құм сақтайтын қоймамыз бар. Оның қойманың ішінде құмымыз бар. Сосын сол құмдардан ана биік таулы аймақтар бар, сол ненің Ақтөбе шекарасында. Сол жерлерге дайындап қойған құмдарымыз бар. Мысалы, біз енді бәрін үлгіріп барғанша тұрып қалмас үшін өзінің құмды, мұзды араласқан құмды дөңгелектердің астарына салып, өзіне күнде жүріп жүрген шоферлер өздері біледі. Яғни тиісті жұмыс жасалып жатыр. Жасалып жатыр, иә. Жаңа еріткіш құмды қоспалар себілді жолда. Себілді, иә. Апатты деген. Енді осы уақытта тағы бір сұрақтың рет туып тұр. Жалпы қыс маусымы басталғалы бері облысымызда табиғаттың қолайсыздығынан бірнеше рет бағыттағы жолдар жабылып қатынас тоқтатылғанын да білеміз. Жалпы жолда қалғандар болды ма? Қанша адам қар құрсауынан құтқарылды осы жыл басынан бері? Жыл басынан бері 156 сағат жол жабылды. Жолдың манағы қар жауып, тұман түсіп, жаңбыр жауып, жолда келе жатқанда көрінбейді де алдымды. Көлік несі шамалы. Сол кездерде біздер не бойынша өзіміздің
немен төтенше жағдаймен ішкі істер департаментімен келісім шартымыз бар. Бір-бірімізбен келісіп, мына жол жүруге жарамсыз, ауа райы қолайсыз дегенде біз сол кісілермен келісіп жолды жабамыз. Жалпы жол басынан бері қанша рет жол жабылды? 150 сағат жабылды. Сөзін соғысыңызда бізге хабарласқан тағы бір телекөрерменіміз бар. Алдымен сауалын тыңдайық. Кеш жарық. Ассалаумағалейкум. Мен мынандай бір сұрағым бар еді. Мына осы биыл өте көп анандай ана жол жабық, мына жол жабық. Сол не себептен вообще негізі? Мына енді ол табиғат деп тұрмыз ғой, ол түсінікті нәрсе ғой. Бірақ мына қазақстан жолда әлде техника жетіспей ма, адам жетіспей ма, әлде ана материалдар жетіспей ма? Осы жазды мезгілінде сұрағанда бәрі дайын, бәрі жақсы. Мысалы Ақтөбеге қарай темір жол бар, Саратовқа қарай темір жол бар. Ну, былай альтернатива дейміз ғой, да? Мына автожолмен бармаса адам. А мына Атырауға ешқандай не жоқ. Постоянно жол жауып тұрады. Ол не себептен? Сол мына білейін деп едік соны. Рахмет сауалыңызға. Енді телекөрерменіміздің сауалы естілмеді ме? Жалпы биыл өзіңіздеріңізде білесіз, жыл басынан бері бірнеше бағытта жолдар жабылды, жиі жол жабылады дейді. Енді кейбір біздің аудандарымызға, кейбір облыс орталықтарына жалғыз ғана бір ғана жол бар, бұл осы автокөлік жолы. Баламалы жолдар мысалға Ақтөбеге ғана дейді. Жалпы неліктен жиі жол жабылады, уақытылы тазаланып үлгермейді? Жолды жапқан себебім жаңа сізге түсіндіріп айттым ғой, тұман болады, көрінісі шамалы болады, жолдың көрінісі жоқ. Шофер машина деп айтқанда алдын көрмейді. Онымен сонсы адамның қауіпсіздігі, адамның өлімі, адамның өмірі қымбатта бізге. Сол үшін де біздер ол жолды жауып тастаймыз. Ішкі істер департаменті бізге ана жолда дежурныйлар жүреді, өзінің кезекшілері. Солар звондайды. Бізді мында біздер жолда жүрміз. Жолда көрінбейді, алдымыз көрінбейді. Боран, қар жауып тұр, тұман болып тұр деп. Солар сол ЧС звондайды. Төтенше жағдайлар. Төтенше жағдайлармен келісіп, сол уақытта ғана біздер жабамыз жолды. Онда тек адамның өмірін қауіпсіздігін сақтандыру үшін жабамыз. Жақсы, түсінікті. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, біздің міндетіміз жолдағы тазалықты қамтамасыз ету деп. Өзіңіз де білесіз, кейінгі кездегі күн райының күрт бұзылуына байланысты өңіріміздегі тас жолдардың көбінде көктайғақ болып, бірнеше мәрте жолдар жабылды жаңағы айтқандай. Жалпы осы көктайғақ кезінде тиісті еріткіш қоспалар себілді ме? Осы мәселені қаншалықты реттей алдыңыздар? Себілді. Біздер жылдың басында осы өзіміздің жоспарымыз бойынша 12 мың тонны құм қоспасын дайындадық. Биылғы жылға? Биылғы жылға, осы қысқыға. Қысқа дайындығымыз. Сол қысқа 12 мың тоннан тек қана қазір 4800 тоннымыз қалды. Соның бәрі қалғаны жолға, мына көктайғаққа себілді түгел. Қалғаны қыс біткенше жеткілікті ме жалпы? Жеткілікті. Енді ол ауа райына байланысты, ауа райы қалай болады, енді біз болжап айта алмаймыз. Енді жетпесе қосымша тағы келісімшарт жасап аламыз. Оны өзіміз неге ұстап отырмыз. Рахмет. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, бірнеше бағыттағы сіздерге қарасты жолдар бар. Соның негізінен қазіргі күш салуға тура келіп тұрған қай бағыттағы жолдар? Және неліктен деген сауал? Қазір күш салуға біздерде мынау Орал Тасқала жолы. Сосын Касталық Жәнібек Өнеге Сайқын Бейсенді жолдар. Сол жақтарда қазір бұрқасын көп болып отыр, қар жауып, боран болып, жаңбыр жауып, сояқта күшіміздің көбі сояқта жұмыс жасалынып жатыр қазір. Рахмет. Бұл сұраққа тағы да бағдарлама барысында оралар жатармыз. Алдымен хабарласып тұрған тағы бір телекөрерменіміз бар екен, сауалын тыңдап алайық. Кеш жарық. Ассалаумағалейкум. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло. Алло. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Айтам деген мына не? Жымпит-Ақсай жолы. Ол тасқұдық, Талдықұлақ дейтін жерлер бар. Ол өмір ашылмайды сол жерлер. Боран болса болды, жол бітеп қалады. Ол қашан ашылады? Проблема постоянно. Жақсы, рахмет. Рахмет. Ақсай Жымпиты бағытында. Ол жолдар біздің құзырымызға, міндетімізге кірмейді. Ол жолдар облыстық маңыз бар жолдардың несі бөлек болса, біздің ол жолда біздің немізде жоқ. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, негізінен күш салуға тура келіп тұрған бұл Тасқала Орал бағытындағы және Жәнібек Касталовқа Орал бағытындағы жолдар деп. Енді Жәнібек Орал бағытындағы жолдардың жартысына жуығының
күйінің өте төмен екендігін білеміз. Онда асфальт жоқ, тас жол салынбаған, сондықтан да болар. Ал Тасқала, Орал бағытындағы жол күні кеше ғана қолданысқа тапсырылған тақтайдай жол. Бұндағы қиындық неде? Бұндағы қиындық мына күн сайын қар жауып боран болып, қазір қардың жерге түскен қардың қалыңдығы жолдың биіктігінен асып барады. Ана жолдың биіктігінен асып, сондықтан да басып жатыр. Қардың көп жауғанына байланысты. Сол бағытта, иә. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, телекөрерменіміз айтқандай, біздің де үш қана ауданға қазір баламалы қатынас жолы бар. Бұл Тасқала, Бөрлі, мен жағымызда жаңа Шыңғырлау бағытында оған темір жол арқылы қатынауға болады. Ал біздің ішкі аудандар, соның ішінде оңтүстік аудандар, Бөкей ордасы, оған ешқандай тек автокөлік жолынан басқа қатынас жоқ. Осы орайда келгенде түрлі той домалақтар болады, өлім жетімдер болады, әртүрлі шаруалармен жолға шыққан жолаушылар жол бөгілген кезде қайда барып паналайды? Арнайы бір орындар жасақталған ба? Ол қай жерлерде қанша орын жасақталып отыр бүгінгі күнде? Біздерде бүгінгі күнде мынау бүкіл біздің бар жол пайдалану бөлімі бар жерлерде 30 орындық дайын тұр. Жылу пункттері де дайын бар біздерде. Нақты қай жерлерде орналасқан? Біздерде қазір мына осы қаланың айналасында подшипник де бар. Біздің жол пайдалану бөліміміз бар. Сонда орын бар. Сосын Федоровка несінде бар. Ауданында. Ой, ауданында. Содан кейін неде Жымбит ауданында бар. Сосын Жалпақталда бар. Анау Қазталыпқы Жәнібек жолында Нұрсай де бар деген бар. Окрыкты сонда бар. Сосын Қарой деген бір тұрсысы бар. Сонда бар. Сонда жерлерде бізде Өнеге де бар. Бейсенде бар сосын. Мына жолда қалып қойған адамдарды алып барып, сонда демалтып жатқызамыз. Яғни Сақадай сай осы нысандар барлығы да жұмыс жасап тұр бүгін. Жұмыс жасап тұр, иә. Енді мына сөзін айттым ғой, өткенде қатты 3-4 күндері қаңтардың қатты боран болып, Қазталыпқы жолдарында жаптық. Мына да айтып кеттім сөзімде. 100 адамдай Қазталыпқыде, 50 адамдай Нұрсайда қалды. Соның бәрі ол Қазталыпқы ауданының әкіміне рахмет. Абат Абаевичке сол кісінің көмектесіп, ана өздері сол орын аластырып, енді осы сол жерде біз адам қотылатын орын жоқ еді, бірақ сол ауданның несі басшылары өздері көмектесіп жолға солдай ықтимал жасатты. Рахмет. Бізді күтіп қалған бір тағы бір телекөрерменіміз бар, сауалын тыңдап алайық. Кеш жарық. Мен соңғы жамбыдан кейін, көктаяқтан кейін Самар трассына 1 грамм ана дүзде семірген жоқ та, бірақ та семірген жоқ. Ал қазір келіп айтып жатыр міне, бәрін төжеп жатырмыз, бәрін істеп жатырмыз деп. Қалай оны түсінуге болады? Рахмет сауалыңызға. Самара тас жолында соңғы жаңбырдан кейін көктайғақ болды. Оны біз тұз қоспасын шашып орнына келтірдік. Қара жол ашық жатыр қазір. Рахмет. Енді келесі бір сауалымыз, жалпы жолда қалған жолаушылар дейміз, тұрғындар дейміз, сіздерге қалай хабарласып, қалай байланыс орнату қолады сіздермен бірге? Біздерде өзімізде диспетчерлік служба осы бөлім бар. Сол бөлімде 24 сағат жұмыс істейді, дежурный отырады, сонда телефонымыз 510610, соған хабарласып, жолда болған жағдайды айтып отыруға болады. Тәуліктің кез келген уақытында. Тәуліктің кез келген уақытында. Арнай құтқарушылар жаңа қараш. Жоқ, ондай арнай құтқарушы жоқ, но жолда ашып қарды, жолда қалса біз көмектесеміз. Мына төтенше жағдайға звондайды көбіне. Төтенше жағдай бізге звондайды. Біз сосын тиісті шарасын қолданамыз. Рахмет. Енді жалпы бүгінгі күнде күре жолдарды басқан күртік қарларды күреу жөнінде біраз әңгіме көтердік. Ендігі негіз тағы бір мәселемізге келсек, қыстағы негізгі жұмыстарыңыз бұл жолдарды аршу, мұздақтардан тазарту жұмыстары болса, жаз мерзіміндегі міндеттеріңіз қандай? Қызметтеріңіз? Көктемде, жазда мынау қар кеткеннен кейін біздер жолдың жарықтарын бітейміз. Көктемде бірінші жарықтарына сол әдейі орысша битумный мастика дейді, соны құямыз. Сосын шұңқырларын бітейміз жазда, асфальт салып, ыстық асфальт салып. Сосын жол белгілерін айырып тастаймыз, жолдың жанындағы шөптердің, ағаштардың өсіп кеткен, соларды шабамыз.
Сол біздің жұмыстарымыз. Енді жолдың қауіпсіздігіне жауапты болғандықтан көктем кезінде сіздерге жүктеме көптеп түсетін болар жұмыс. Себебі су шоуып кету қауіпі бар. Біздің өңірімізде аумағымызда жолдар бар ма? Тас жолдар. Біздің аумағымызда тас жолда мына Подшепный Федоровка деп айтып кеттік қой жаңа. Сол жолдарда бар, бірақ біздер көктемде қар алғашқы ере бастағаннан бастап су құбырларын тегіс тазалап, ішін аузын тазалап сөйтіп дайындап қоямыз. Ол да біздің жоспарлы міндетіміз. Енді өңірде жылма-жыл күре жолдарды күрделі жөндеу жұмыстары өте жақсы қарқынды деңгейде жүргізіліп жатыр. Көптеген күре жолдар қазір асфальт тас жолдарға айналды. Бұл сіздің мекеменің жұмысын жеңілдетті ме? Жеңілдете ме жалпы? Тас жолды болған жақсы жеңілдетеді ғой. Чемоданым гравий, ане құм қоспас немен шешік тасты мінеткеннен гөрі тас жолдар жақсы болады. Рахмет, біздің санаулы уақытымыз қалды. Сол аралықта бізге хабарласып отырған тағы бір телекөрерменіміз бар. Сауалын тыңдап үлгерейік. Сәлеметсіз бе? Сұрағыңызды қоя беріңіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Мен мына Яринскийде тұрамын. Мына құмыз қазір жол дейтін. Құм дейтін тек қана мына жылайды, тас жол жылайды. Рахмет. Дарийский тас жолы республикалық маңызға кірмейді ол жол. Кірмейді. Облыстық маңыз жолдарда ол. Яғни сіздің міндеттеріңіз. Біздің міндетімізде жоқ ол жолды тазалап, тайғағын жою біздің міндетімізде жоқ. Енді бізге берілген уақытта аяқталып келе жатыр. Жалпы жүргіншілерге, жолаушыларға айтар қандай да бір өтінішіңіз болса, мұрсат. Жүргіншілерге, жолаушыларға айтарым, жолда сақ жүріңіздер деймін. Мынау боранды, тұманды күндерде жол жапқанда, кейде адамдарда болады, мен баратын жеріме жетіп алайын деп едім деп. Ол жетіп алғысы келеді ме? Бірақ енді өзінің адамның қауіпсіздігі үшін сондайларды түсінішпен қарауларыңызды сұраймын. Енді жаңа жол жабу деп қалдыңыз, жол жабуға бұйрық беретін бір ғана сіздің мекеме емессіздер. Біз емес. Жалпы жолдың жабылуы үшін кімдермен кеңесесіздер, кімдермен ақылдасасыздер? Біздер ішкі істер бөлімімен, сосын төтенше жағдайлармен келісіп, сол бірге жабамыз сосын. Яғни жол жүру, көріну... Көріну несі шамалы болады, жол тайғақ болады, боран болады. Жолда жүргіншілерге қауіп, адам өміріне қауіпті болғаннан кейін, біз сонда ғана жолды жабамыз. Рахмет. Құрметті телекөрермен, осымен бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Құрметті Елтай Құспанұлы, шақыртуымызды қабыл алып, бүгінгідей қарбалас кезеңде бағдарламаға қатысуға уақыт тауып, бізді телекөрермендерімізді осындай маңызды да құнды ақпараттарыңызбен ақпараттандырып жатырғандарыңызға бізде телекөрермендерімізді дән риза деген үміттеміз. Осынау жолдың тазалығына жауапты күре жолдарды басқан күртік қарларды күреудегі жанкешті жасап жатырған еңбектеріңізге, жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Құрметті телекөрермен, осымен бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Келер сәрсенбіде амандықпен кездескенше.